Қазақстанды қатты қыс күтпек. Ассалаумағалейкум, бармағазақ арнамызға қош келдіңіз. Қазақстан және жаһанда болып жатқан ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арна төмендегі бір ғана лайк және подписаться түймелерін баса кетуді ұмытпаң. Ал онда біз бастадық. 18 қарашаға арналған ауа райы болжамы. Астанада ауа температурасы түнде -3, -5 градус, күндіз болса 0 градустан -2 градусқа дейін болады. Алматыда түнде 0 градус, +2 градус, ал күндіз болса +8, +10 градусқа дейін жылиды. Шымкентте түнде +3, +5 градус, ал күндіз күні 14-16 градусты көрсетіп тұр. Қазгидроремонт мына өңірлерде дауылды ескерту жариялады. Шығыс Қазақстан облысында қолайсыз метеорологиялық жағдай туралы екінші дәрежелі ескерту сақталып отыр. Солтүстік Қазақстан облысының батысында, солтүстігінде, оңтүстік батысында жел соғады. Екпіні 15-20 метр секундқа дейін жетеді. Қызылорда облысының солтүстігінде, орталығында тұман, облыстың батыс, оңтүстігінде, орталығында көктайғақ күтіледі. Түркістан облысының оңтүстігінде, таулы аудандарында тұман түседі, оңтүстік шығыстан жел соғады. Абай облысының оңтүстік шығыстан жел соғады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау саламат болыңыз.